Таста, таста. Қайсай көкен баласы. Өз әкесі бар онда. Қазақтың бақыты мен бар. Айтбай көкеміздің баласы. Өзінің бароны. Барон Ақсай көргенде. Өзің атың кім? Ұлықбек, Ұлықбек. Ұлықбек, әкесі Айтбай көкеміздің баласы. Ұлықбек шабандоз, әкесі Айтбай көкеміздің бароны есімді сәйгүлігіменен салды жас шабандоз. Ама көкпар Байрақшылар ұқсайды ғой. Енді құрметті интернет желісіндегі қадірменді көкпар сүйер қауым. Қазірше мына телефондарыңызды өшіре тұрсаңыздар, интернетке салмай тұрыңыздар, сіздерден өтініш. Бүгінгі көкпарды ертең сала бересіздер, түнде сала бересіздер. Майда балдар, мектеп қабырғасындағы шабандоздар. Түгел ма? Мектептің балдары шабатын болса, онда көкпар жерге тастайық. Қазір батаны Құран оқитын кісілер жақындап тұрыңыздар. Бата беретін қазыналы қарияларымыздың тілін тілге тиек етеміз қазір. Мына жерде мектептің балдарына бір үш салым атайық, көрейік. Мектеп қабырғасында тораттағы балам, ей, қоя тұршы. Балам, қоя тұршы. Ағыңа бер. Жоқ, қазір тастап да жас балдардың көкпар шабылмасын, одан кейін Құран оқытып батаны бірақ аламыз. Мына жерден бір үш салым, екі, қанша салым? 5 салым мектеп қабырғасындағы жас шабандоздарға шаптырайық деп жатырмыз. Оған кім қарайды, оған, ей? Бар, бар. Төрешілер кімдер болады, ол жаңа жастар жағы? Бар ма? Болды, болды. Екей. Ал. 300 000 сом шап. Абайла, балам, абайла. Бас! Басталды көкпар. Ай, мен бір очкам қоймайды. Үлкендер шаппаңыздар, үлкендер, жігіттер. Тумағанда не терем, бұл жалғаннан бақыт таппай өтерем. Сендей жүйрік жылқы мінбей жалғанда, аламанда ат оздырмай кетерем. Қазақ болып тумағанда не терем, өкініштен өртенер ем, өтемін. Қасиетті Бір минут. Музыка. Бұл салынбайды. Ат құлап жатыр, жігіттер. Ат тұрсын. Жігіттер, бұл салым салынбайды. Қазір біреу алады, оны үлкен дейді. Жастарының, бостандық жастарының 10 жылдығы, қала берді бостандық жастарының 20 жылдығы бастамасыменен арнайы өтіп жатқан көкпар той. Бұл енді жылда өтіп жатқан үрдіс. Осы бостандық жастарының жылда өтіп жатқан көкпар тойының куәсі болып жатырмыз. Сондықтан міне Қаһар көке той төріне келсеңіз. Мына жас шабандоздар, қазір көкпардың ортасында бір екі салым атап береміз сіздерге. Өйткені мына жерден қазір бәрінің әлі көкпарға деген сағынышы басылмай тұр. Үлкендер, сіздердің көкпарларыңызды үлкендер шауып кетіп жатыр. Сондықтан көкпардың ортасында уақыт тауып, бір екі салым шаптырсақ, сол дұрыс болады ау деймін. Ол кезде ат аз болады. Өздеріңізбенен өздері, мына жұрттың бәрінің қызығушылығы басылады. Сол кезде шаптырмасақ, қазір міне үлкендер араласып кетіп жатыр жастарымызға. Көке. Қақараға келіңіз. Тағы да кімдер бар? Су жоқ, қайсы су берді? Жоқ қой. Жоқ, мен қоспан. Міне, бостандық жастары 20 жылдық бостандықтағы Қараманас Қаңлы елді мекенінің түлектері, яғни жылда өтіп жатқан көкпар үрдіс болып қалды бұл енді. Келіңіз, Қаһар, бір мына жастарыңызға 20 жылдық, 10 жылдық жасап, бастама болып, бүгінгі тойымыздың өтуіне ұйытқы болып жатқан жастарымызға бір жақсы батаңызды беріңіз, көке. Ассалаумағалейкум, көкбөрі сүйген қауым, тойға жиылған қауым! Мынау біздің Қараманас елімізде жастарымыз ұйымшылықпен той беріп жатқан екен. Тойымыз тойға ұлассын, осы той беріп жатқан балдардың ауызбіршіліктері кетпесін, әрқашан дені бастарың сау, ойнап күліп, тойымыз тойға ұласып, тойымыз тойға ұласып, барлықтарың осы той жұғысты болсын. Аумин, Аллаху акбар. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، فلق الناس، ومن شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم. سبحان ربك عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله العالمين. Я Алла, осы Құран болған қасыл болған сауаптарды ауала мұсылман қауым аруағына, осы жерде көкпар шауып жатқан ата бабамыздың аруағына, сонымен қатар осы жерде ниет қылып қол жайып жатқандардың ата бабаларының аруақтарына бағыштап, Алла солардың аруақтарын хәмише қолдап жүрсін. Дені бастарың сау болсын, ойнап күліп осы той барлықтарыңыз аман есен тарқай берсін. Аумин. Акбар. Асықпасаңыздаршы, белгілеп алайық. Төрешілер, келсеңіздерші. Міне, төрешілерге микрофонды берейік. Абай, Қараманас бір болады. Абай, Қараманас бір, қалған қонақтар бір. Сондай ма? Енді қалай шабылады, ол шабылатынын айтыңыздар. Болды, бітті. Кім бірінші салады, сол мәре есептеледі. Бақытжан мырза менен Қайрат мырза төрешілік етеді, құрметті ағайындар. Байлап жатпаңыздар. Арырақ апар, арырақ. Ортада, міне, арнайы главный төреші, той басшы главный, міне, Жанболат мырза ортада жүреді. Бірі Қошан шабандоздың тақымында кетті, астында қатты білетін боламыз. Енді көкпарды алып келесің, Қошан, көкпармен өзің бірге кел, көкпармен. Міне, мәрені белгіледік. Тойхананың мәресі мына оң жақтағы, бізден былай қарап оң жақтағы, қонақтардың мәресі сол қанаттағы болатын болады. Абай, Қараманас бір мәреге шабасыздар, қалған қонақтар бір мәреге шабасыздар. Манап мырзаның Байтөре есімді сәйгүлігіменен, Манап мырзаның Байтөре есімді сәйгүлігіменен қазіргі салымды Қошен шабандоз салды. Енді, құрметті ағайын, мына Бостандықтың мектеп түлектерінің арнайы 20 жылдық кездесуіне орай, 10 жылдық кездесуіне орай өтіп жатқан көкпар той. Қазіргі салымды Қошан шабандоз, бір серке салымды Қошан шабандоз салды. Манап мырзаның Байтөре есімді сәйгүлігіменен. Міне, салымдар құтты болсын. Көкпарды алып келіңіздер. Таста, таста, сөйлеу. Асықпай тұрыңыздар, ана көкпар тастасын, егердің басына шығарсын. Төрешілер, көріңіздер, төрешілер, көріңіздер әлі. Әкетіп қалды ол қайда. Жеңкей, 500 мың сом, әрекеттеріңізді жасаңыздар. Енді, құрметті ағайындар, осы Бостандық неше бір игі жақсылар шыққан, талай, міне, тілге тиек еткенбіз талай тойында. Небір игі жақсылар осы өңірден иық көтеріп, бас көтерген азаматтар, осы көкпар әлемінде ойып алар азаматтар шыққан мекен. Төребек балуан, мына Құл Ахметтің атыменен неше бір дүбірлі тойларда салым салса, міне, осы өңірде небір, міне, тілге тиек ететін тарихи көкпарлардың дүлдүлі болған небір аттар, небір шабандоздар шыққан, құрметті ағайын. Қала берді Өзбекстан Республикасы мен Қазақстан Республикасының алтын діңгегі болып еншілеп берген Бостандық дейміз бұл мекенді. Сонымен қоса, міне, құрметті ағайын, осы өңірде неше бір дүбірлі тойлардың басында, қасында жүріп жатырмыз. Бүгін, міне, інілеріміз 20 жылдық кездесу, 10 жылдық кездесу өткізіп жатқан інілеріміздің ошағының басында, өзінің қасында, міне, дүбірлі тойларының куәсі бүгін тағы да болып жатырмыз. Сонымен қоса, қазіргі таңда Қазақстан Республикасында көкпар әлемінде ойып алар мына Айтқұл тойбасшы келіп жатыр, құрметті ағайын. Сарыағаш ауданының тумасы, мына осы Жанболаттың бауыры, досы. Мен Жанболаттың ағасы болсам, бұл досы. Сондықтан, мына Айтқұл мырзаға микрофонды берейік деп жатырмыз, құрметті ағайын. Қазіргі жастарымыздың көшін алға тартып тұрған азамат осы, міне, той басшылықтың арқасында, міне, салым салынды. Бір, екі, үш, төрт. Алтын күннің астында алшаң басқан алтын жүрек, жарқын жүзді ардақты ағайын, құрметті көкпарымыздың жанашырлары, құрметті қадірменді жақсылар, ассалаумағалейкум деп, міне, баршаларыңызға сәлем береміз. Бүгін енді ынтымақ бірлігін көрсетіп, ынтымақ бірлігін көрсетіп, Бостандықтың төрінде қарамына Қараманас, мына елінің азаматтары еріне тигенді елменен бөлісіп, жомарттығын танытып, бүгінде елге дүбірлі той беріп, алыс жақыннан осы елдің, міне, тумалары, кіндіктің қаны тамған жерді маңдайдың терімен ғана жуса кетеді деген, міне, қағидалы қанатты сөзге жан бітіріп, бүгін, міне, елдің төрінде дүбірлі додалы көкпар беріп жатыр. Екінші жалау салым салынды, ардақты ағайын. Қонақтардың мәресіне қарап 500 мың сом салым салынды. Міне, тойдың төрінде су сағадан, сөз ағадан деген, міне, Орта Азияға белгілі Жанатбек Молдадосов, Жанка палуан ағамыз, Жанка тойбашы ағамыз, міне, бісміллә қылып, қариялардың, елдің үлкендерінің ақ батасын алып, көкпарымыздың бастамасын бастап беріп жатыр. Ниеттер қабыл, мұраттар асыл болсын. Салымды болған шабандоздар көкпарларыңызбенен бірге келесіздер. Назаркенттен келген, Газаркенттен келген Розматулла мырзаның, Розатулла мырзаның сәйгүлігіменен Буният палуан. Екінші жалау. Аттың аты Байбөрі. Буният палуан тастады, ағайын. Розматулла мырзаның Байбөрі атты сәйгүлігіменен Буният палуан екінші жалау салым тастады, ағайын. Розмат мырзаның, міне, сәйгүлігі, аттың аты Байбөрі. Буният палуан тастады. 500 мың сом салым, жігіттер, үшінші жалау салым, ойнап күліп шауып алыңыздар. Мінбердің арқасына ауса ауып дегесті, төрешілер, көріңіздер, шабыла бере ма? Тәжібай көкеміздің баласы, дарынды жас палуан Әділбек палуан тастады, ағайын. Күрең қасқа дарынды жас шабандоз Әділбек шабандоз үшінші жалау салымға қол жеткізді. Жинал, жинал. Төртінші жалау салым, қомақты салым аталады, жігіттер. Жинал. Тастап қой енді, палуан. Жерде ма? Еңкей, еңкей. Серке салым, жігіттер. Бір серке салым ойнап күліп шауып алыңыздар, Алла үміттарыңызды берсін. Қошан палуанның міне тақымына көкпар тиді, міне бүгінгі тойдың беташар жалау салымын салған шабандоз. Осы міне тойдың беташар жалау салымын салған шабандоз міне. Міне. Ғани палуанның міне тақымына көкпар тиді. Не болып жатыр? Ғани палуанның міне шылауын іліп жіберіңіздер. Ғани палуан мәреге төреламайды. Бір серке салым. Ғани палуан, мықты бол енді. Жайулар абай болыңыздар, жайулар абай болыңыздар. Міне. Қошан палуанның інісі Ғани палуанның тақымында көкпар көтеріліп жүр, міне бетке кетіп бер қамшыны. Айда бер, палуан, айда бер, айда бер. Ат жануар міне мәрені өзі іздеп бара жатыр. Бір серке салым. Қошан палуанның інісі Ғани шабандоздың міне тақымында көкпар көтеріліп бара жатыр. Аяқ жаман тиді. Айтпаңыз. Абай мырза, мінберге келсеңіз. Ғани палуаннан бір салым. Десек, ардақты ағайын, елім деп жалпы осы міне елдің төрінде, жалпы ел-елде, жер-жерде кәсібін дөңгелетіп, міне бір топ азаматтар бүгін міне елге дүбірлі додалы көкпар ұйымдастырып жатыр. Салымды беріп болып атаймыз. Салым болған шабандоздар, ертерек келіп келіп отырыңыздар. Беріп алып келіңіздер ме, жерге тастап қойыңыздар, жігіттер. Жомарт Атамай медиа осы жерде еңкейіп екен ғой. жатпаңыздар, көкпар жерде Жомарт жатсын. медиа. Бер алдыр. Палуан, бер алдырыңыздар, жерге тастап қойыңыздар, бер алдырыңыздар. Ол жерде екен ғой бұл. Жігіттер, қол салмаңыздар, еңкейіп жатпаңыздар, әуре болмаңыздар, тастап қойың. Көкпар жерде жатсын, қол салма, ата алмайды бәрібір. Ата алмайды. Ата алмайды, көкпар жерде жатсын. Қол салма. Жерде ма, төрешілер, көріңіздер. Еңкей. 500 мың сом, жігіттер, ойнап күліп шауып алыңыздар, Алла үміттарыңызды берсін. Қаттырақ әрекет жасаңыздар. Көкпар. Алла қаласа, осы міне елдің төрінде дүбірлі той беріп жатқан азаматтардың Алла кәсіп өміріне береке берсін, бірлері мың болсын. Әрбірі осындай жерге елдің төрінде дүбірлі той беретұғын Алла тағала ырыс несібесін мол қылсын. 500 мың сом салым, ойнап күліп шауып алыңыздар. Жаңағы міне кереметтей салымды айтулы атбегі, тамаша тұлпарлардың иесі Ермахан мырзаның, айтулы атбегі Ермахан мырзаның 555 атты сәйгүлігіменен Сайдыбай атаның немересі, Қожан палуанның інісі Ғани палуан тастаған болатын. Ардақ, бәрекелді. Аттың аты 555, Ермахан мырзаның сәйгүлігі Ғани палуан міне қазіргі кереметтей салымға қол жеткізді. 500 мың сом салым, жігіттер, тартысып ойнап күліп шауып алыңыздар, Алла аматтарыңызды берсін, қайнаңыздар. Міне көкпардың көркін қыздырыңыздар, Алла аматтарыңызды берсін, палуандар, міне. Елдің төрінде дүбірлі додалы көкпар. Алла аматтарыңызды берсін, қайнаңыздар. Бәрекелді, міне Қошан палуанның інісі Ғани шабандоз Ғани палуан күмістің 555 атты сәйгүлігіменен қазіргі міне бір қазіргі міне кереметтей салымға қол жеткізді. Көкпар көтеріліп жүр. Қаттырақ әрекет жасаңыздар, ойнап күліп шауып алыңыздар. Әкеңде болса аяма деген, жігіттер, тартысып қызықтырып шабыңыздар. Бел берсін қайыспайтын қайрандарға өмірде. Көкпар ауысады, жігіттер, бері алып келіңіздер. Көкпар бері алдыңыздар. Мына ауысатын көкпарды салымды беріп болып атайық, жігіттер. Салымды беріп болып ортаға тастаймыз. Қазірше бермей тұрыңыздар. Көкпар бері алып келіңіздер. Төбеге шықтым да. Жомарт бар да. Қайрат кетті аяққа. Ерлан мырзаның Астана есімді сәйгүлігіменен, Есбердиев Ерлан мырзаның Астана есімді сәйгүлігіменен Бақыт Есбердиев Бақыт ағамыздың баласы Арслан шабандоз салды. Кел, Арслан балуан, кел. Айтқұл інім айтпақшы. Радарға түсті Асхат. Тастай қой, балам, тастай қой, сөйлем, тастай қой. Не алады төрешілер? Екі. 500 мың сом. Шап әрекеттеріңізді жасаңыздар, шабандоздар. Міне, құрметті ағайын, бүгін ұлан той берген деп аталып жатқан осы, міне, Бостандық ауданы жігіттер. Зиянсыз болса, ештеңе алмайды, ат жағынан зиянсыз болса, ештеңе алмайды. Жібер, жібер. Болмайды, екі арқасы тап. Ілініп қалды бұл жерде, салам деп салған жоқ қой. Ар қазір барып көріп шығарды бар. Арслан палуан, салымдар құтты болсын, құдай қаласа, міне. Ерғали мырзаның Астанаға, Ерлан мырзаның Астана есімді сәйгүлігіменен. Інісі, міне, Арслан шабандоз салды, міне, салымдар құтты болсын, құдай қаласа. Бір көкпар келмеді, шап әрекеттерін жасайды. Бұл енді ауыр көкпар еді ғой, міне. Оңайлықпен мәреге бара қоймайды. Шауып, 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 міне, тартып алатын әрекеттерін жасаңыздар, шабандоздар. Айда, жен. Айда, айда. Алдыңыз. Үйленемін деп öğretті. Даяды olmadı. Көкпар жерде салып 500 мың сом әрекеттерін жасаңыздар, шабандоздар. Әне, көкпар жерде екі палуан. 200 мың Мұсылман құл 50 мың. Қашаров Бақыт мырзадан 200 мың. Міне, марқұм, міне, Рүстем мырзаның, міне, бауырлары осы, міне, достары той қылып жатыр деп, міне, 10 мың теңге салымдар тігіп жатыр. Айтып тұрамыз ғой қазір. Хақты 50 доллар шығып жатыр, 100 доллар шығып жатыр ғой. Қазір айтып тұрамыз, Мейірбек. Айттырма сен, пұл сана бияға 50 доллар. Манап ағамыздан, міне, бір кілем. Жанболат мырзадан 93 Жанболат 100 доллар. Қошан. Қошан палуан. Шай бер. Ондай нәрсе маған керек емес. О, мақұл, түсінік, түсінік. Бір сомым керек, бір сомым керек. Досжан мырзадан 800 мың, Абай мырзадан 800 мың, Қайрат мырзадан 800 мың, Әсел мырзадан 500 мың, Байжан мырзадан 300 мың, Жанболат мырзадан 300 мың, Мақсұт мырзадан 300 мың, Баука мырзадан 800 мың, Мұхтар мырзадан 100 доллар, Айбек мырзадан 500 мың, Данияр мырзадан 500 мың, Кәрім мырзадан 800 мың, Жанел, Жанел мырзадан, міне, 500 мың, Сүннат мырзадан, Жани мырзадан 500 мың, Сүннат мырзадан 800 мың, Жомарт мырзадан 800 мың, Ерлан мырзадан 300 мың, Ерлан мырзадан бір теке, Баймұрат мырзадан 500 мың, Асқар мырзадан 300 мың, 2000 жылғы жігіттер. Бәрекелді, мына. Неме қылды? Қарабайдан өсер екен Еркетай. Әзім құмырсқа. Бәрекелді, мына, Қарабайдан, Қарабайдан Өсер мырзаның Еркетай атты сәйгүлігіменен Құмырсқадан Әзім. Құмырсқадан келген Әзім палуан тастады ағай. Құмырсқадан келген Әзім палуан, Қарабайдан келген Өсер мырзаның айтулы Еркетай атты сәйгүлігіменен қазіргі, міне, кереметтей салымға қол жеткізді, ардақты ағайын, бәрекелді, міне. Өз өздеріңізге істеп жатсыздар, міне, көкпар көтерілді. 500 мың сом салым. Ал қайраңыздар, жігіттер, міне. Ойнап күліп шауып алыңыздар, Аллахыма тәуелдіп барып. Екеуін қосып жаздырып қой, 150 деп қой, болды. 200 деп айт. Жазылуы 100 доллар болады. Айтылғанда айт. Айтып жіберші. Бәрекелді, міне, доллар деген жоқтың аузында, бардың қалтасында жүреді деген, ардақты ағайын, міне, 96-лардан 150 доллар салымдар айтысып жатыр. Біздің аузымызда жүрген доллар 96-лардың қалтасында жүр, міне, аталарыңызға рахмет. Екі қолды көтер енді, палуан. А, міне. Шығарыңыздар енді елдің тойында. Әз Наурыз ет жүректі елжіреткен, жаһанға жан бітіріп, 17 емес та, 16 қызып кетіп жатыр, Мұхтар. Тәңірінен ақ жауын береген деп енді көктен, рухың ұлын көтерсін өлеңімен, жұртының шаттық көріп реңінен. Малы мен жанын баққан нар қазағым, төрт түлігің төлдесін түгелінен деген, міне, төрт түліктеріңіз түгелінен төлдесін. Алла кәсіп өмірлеріңізге береке берсін. Міне, Абай Қараманастың мәресіне ғана көкпар қайтадан беттеп барды. Міне, тартысты салым. Міне, тартысты салым. Қайрат. Абай Қараманастың Кәлбасын мәресіне сыртта ғана көрсетіп көкпар қойса бүйтіп. көтеріліп барды. Қалай болады екен енді? Шығармызған даусын. Ай! Міне, көкпар. Жаңа әкем ғой, Қақар деген. Қақар көкеміздің атымен ба? Елік. Аттың аты Елік па? Палуан кім? Медеу палуан. Қайрат. Дәу Медеу. Қайрат 88-ден шыққан деп. 88 Қайраттан шыққан ат деп. Бәрекелді, міне, қазіргі керемет салымды той төрінде ақ батасы қазыналы қария ел ағасы Қаһар көкеміздің айтулы Елік атты сәйгүлігіменен Медеу шабандоз. Большой Медеу. Дәу Медеу шабандоз тастады, ардақты ағайын. Қазіргі, міне, кереметтей салымды қазыналы қария ел ағасы Қаһар ақсақалдың Елік атты сәйгүлігіменен, аттың аты Елік, Қаһар көкеміздің сәйгүлігі дәу Медеу шабандоз, міне, реклама тартысты салымы қол жеткізді, ардақты ағайын. Бәрекелді, бәрекелді, міне, Медеу шабандоз астындағы ат қазыналы қария Қаһар көкеміздің айтулы Елік атты сәйгүлігі, ардақты ағайын. Бәрекелді, салымдар құтты болсын. Жинал, жинал, көкпар жерде жатсын, атама еңкеме, атама еңкеме, жинал, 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 жинал. Жанболат Яғылов, серік. 500 000 сом салым, жігіттер, қаттырақ әрекет жасаңыздар. Қазіргі Керек атты сәйгүлігіменен дәу Медеу шабандоз, Медеу палуан тастады, ардақты ағайын. Көкпар жерде 500 000 сом салым, салғанда арманда, салмағанда арманда, жігіттер, ойнап күліп шауып алыңыздар, Алла үміттарыңызды берсін. Қайнаңыздар, ойнап күліп шауып алыңыздар. Санасы бар адамның сапасы бар, сыйлассаң жақын түгіл жат ашылар. Жолың болып жүрген, шын қаласаң жолы болып жүргендердің батасын ал деп, міне, көкпар көтерілді. Көкпар көтерілді. Нұрка шабандозға, міне, көкпар тиіп жатыр, Нұрка шабандоз. Кетті. А, міне, Нұрка шабандоз мықты бол енді. Бәрекелді, міне, Нұрлан шабандоз, міне, көтеріп теріп, көкпар Нұрка палуанның тақымда көкпар көтеріліп кетті, ардақты ағайын. Нұрлан шабандоз, міне, көтеріп беріп, көкпар Нұрка шабандоздың тақым. Бай бағыс, міне, Нұрлан шабандоздың, міне, керемет темірге епті шабандоз екеніне, міне, куә болдыңыздар, ардақты ағайын. Екінші рет, міне, көтеріп жатыр. О, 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 тоқтаңдар, міне. Қараманастың тұлға жігіттері. Мектеп директоры. Бәрекелді, міне, ұлағатты ұстаз, мектеп басшысы Рахымжан. Рахымжан мырзадан, міне, 1 миллион теңге, 1 миллион сом салымдар келіп түсіп жатыр, ардақты ағайын. Шәкіртке ұстаз даңғыл жол ашады, көрсетсе қандай құрмет жарасады. Мектеп деген үлкен бір өнеркәсіп өнім, оның отанның болашағы десек, міне, елдің болашағына еңбек етіп жүрген, міне, азаматтар елдің төрінде, міне, дүбірлі додалы көкпар болып жатыр деп, елге азаматтар келіп дүбірлі той беріп жатыр деп, мына арнайы той төріне келіп салымдарын тігіп жатыр. Тойдың той қазыналы қария Қаһар ақсақалдың, міне, Елік атты сәйгүлігіменен дәу Медеу шабандоз тастаған болатын. Аппаратурщик, аппаратурщик. Осы жерде, міне, көкпарды ел ағасы Камазиз Төребек көкеміздің баласы дәу Нұрка шабандоз басып кеткен болатын, ардақты ағайын. Ел ағасы Камазиз Төребек көкеміздің міне ұлы Нұрка шабандоз, астындағы ат. Бәрекелді, міне, ел ағасы Камазиз Төребек көкеміздің қазығына жаңадан байланған жаңа ат, аттың аты 19. Міне, Төребек көкеміздің баласы Нұрка палуан тастады, ардақты ағайын. Камазиз Төребек көкеміздің, міне, ат та Төребек көкеміздікі, палуан да Төребек көкеміздікі, ардақты ағайын. Жаңа ат, аттың аты 19. Жинал, еңкей. 1 миллион сом, жігіттер. Қаттырақ әрекет жасаңыздар. 1 миллион сом. Қайнаңыздар, қайнаңыздар, қаттырақ әрекет жасаңыздар. Алла аматтарыңызды берсін, ойнап күліп шауып алыңыздар, қапыда қалмаңыздар. Көкпар көтеріліп жатыр, көкпар көтеріліп жатыр, ойнап күліп шауып алыңыздар. Көкпардың, міне, көркін қыздырыңыздар. Ел танымай баламды ер жетті деме десек, мына, ардақты ағайын, ұлдарыңыз ел жетіп, ер жетіп, осы, міне, мектеп бітіргендеріне 10 жыл, 20 жыл толуларына орай туған елдің төріне келіп, елге дүбірлі додалы көкпар беріп жатыр. Алла қаласа, ниеттері қабыл, мұраттары асыл болсын. Осы, міне, азаматтардың мектеп бітіргеніне 50 жыл, 100 жыл толған, міне, дүбірлі той көкпарларды көруді, міне, баршамызға Алла Тағала нәсіп етсін. Ал қайнаңыздар, жігіттер, ойнап күліп шауып алыңыздар. Қонақтар да кетті. Бәрекелді, міне, Ақбай ақсақалдың ұлы Төлебек шабандоз. Ақбай ақсақалдың ұлы Төлебек шабандоздың тақымында көкпар көтеріліп кетті. Салымды қазір белгілеп түйіндеп айтатын боламыз. Арсан көке, келіңіз. Ассалаумағалейкум, жігіттер, жақсымысыңдар? Балдарға бір тілегіңізді айтыңыз, көке. Інілерім, балдарым, мына жасап жатқан тойларың құтты болсын. Хамиша осындай той көріңдер. Өмір жастарың ұзақ болсын. Не тілесеңдер, тілектеріңе жетіп жүріңдер. Аман болыңдар. Аллаху акбар. Жанкәнім, қалай? Жақсымысыңдар? Жақсы, көке, жақсы, көке. Не бір мінеки жақсыларменен жолдас болған, ел аралап ат шаптырған бір Арсан көкеміз. Шермат, Шермат, Шермат немере Жәнібек. Бегім бауым атына айдыр алды. Бойкасын. Жәнібек палуан салды қазір, ат кімдікі? Бегім бауым, құмырсқадан Бегім бауым. Құмырсқадан Бегім ағамыздың, Құмырсқадан Бегім ағамыздың атыменен, аттың аты Бойка, аттың аты Бойка. Салған шабандоз Жәнібек палуан. Шермат атамыздың немересі дейді, Жәнібек палуан салды. Қазіргі салымда Жәнібек палуан салды. Бегім көкеміздің Бойка есімді сәйгүлігіменен, Құмырсқадан Бегім көкеміздің Бойка есімді сәйгүлігіменен қазіргі салымды жас шабандоз Жәнібек шабандоз салды. Сом салымдар келіп түсіп жатыр, тойда қайтсын. Орыспен жандай, орыста. Бегім ақсақалдың орысында. Бегім ақсақалдың Орыс есімді сәйгүлігі. Бегім ақсақалдың Орыс есімді сәйгүлігіменен қазіргі салымды жас шабандоз Жәнібек шабандоз салды, міне, салымдар құтты болсын. Бегім ақсақалдың Орыс есімді сәйгүлігіменен. Жа, мына айтулы әпкеге кеше аты салымды болған автокөлікке бір бауырларыңызға бір жақсы тілегіңізді айтыңыз, Шөрек палуан, миллион шөрек. Жәнібек, көкпарды алдыңыздар, Жәнібек. Жәнібек шабандоз. Салымың құтты болсын, балам. Көкпарды алдыңыздар ертерек, көкпарды алдыңыздар. Жәнібек, бара ғой. Еңкей. 1 миллион сом, шап әрекеттеріңіз жасаңыздар. Көкпар жерде, салым 1 миллион сом, шап келді палуан. Көкпар жерде. Көтер, палуан, көтер, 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 көтер. Көтер, балуан, көтер, көтер, көтер. Көтер енді. Арсланбек, құйдырып айналдырып қал, құйдырып айналдырып қал, құйдырып айналдырып қал. Көкпар жерде қалды. Көкпар жерде қалды деген. Енді қашан, Сәбит палуан, құйдырып айналдыр. Көтер, палуан, келдің. Көтер, палуан, келдің. Көтер, көтер, көтер. Көкпар жерде қалды. Келдің ба? Келдің, Сәбит, құйдырып айналдыр енді осы жерде. Құйдырып айналдыр. Құйдырып айналдыр, құйдырып айналдыр. Құйдырып айналдыра бер, құйдырып айналдыра бер. Ақбай ақсақалдың баласы Сәбит шабандозға тиді көкпар. Сәбит шабандозға тиді көкпар. Бурақ дейді. Аттың аты Бурақ, аттың кімдікі екенін білетін боламыз. Бурақ дейді. Аттың аты Бурақ дейді. Дегенсін білмейміз, аттың аты Бурақ деп жазған екенмін. Бурақ болса керек. Ауыл шабандоздары, ауыл шабандоздары, мәреге болу нәсіп етсін, әрекеттеріңізді жасаңыздар. Төребек палуан баласы Айбек палуан, аттарды іске қос. Мен ауылым Инстаграм парақшасынан той анасын. Менің ауылым Инстаграм. Менің ауылым Инстаграм парақшасынан. О, ереке, келіңіз. Ел ағасы, міне, Ерлан мырзадан салымдар келіп жатыр, тойда қайтсын. Ерлан мырзадан, кәсіпкер, іскер азамат, ел ағасы Ерлан мырзадан 500 мың сом салымдар келіп жатыр, тойда қайтсын, құдай қаласа, міне. Сәбит палуан, салымдар құтты болсын, көкпарды бері әкеліңіздер. Салған шабандоз, көкпарыңызбен бірге келіңіз. Бергі бетіне ілсей. Марқұм Рүстем. Ана көкпар кетсін да онда. Ана көкпар кетсін ана. Бітті жиып алды көке. Бер, әке, көкпарды бер, бер, ана көкпарды бер алдыңыздар. Көкпар ауысады. Жанынан қойшы. Жанынан, а деп. Тақымға басып ал, Әсет, тақымға. Ана. Назыр қажы ағамыздан шыққан ат екен, міне, Бурақ. Хусан фермердің, Хусан фермердің жаңа аты, аттың аты Бурақ. Қазіргі салымды, міне, Ақбай ақсақалдың баласы Сәбит шабандоз салды, міне, салымдар құтты болсын. Ат Хусан фермер, Хусан фермердің жаңа аты, Хусан фермердің жаңа аты, аттың аты Бурақ, Сәбит палуан салды, міне, салымдар құтты болсын. Рахмет, аттар салынды бола берсін, міне, сәке, салымдарыңыз құтты болсын. Енді, жігіттер, енді сіз сәл тақымға басып тұрыңыз. Мына жас баламыз, осы 1988 жылы дүниеге келген Рүстем бауырымыздың баласы. Атың кім, балам? Әсет баламыз, міне, Құдай өмірін берсін. Әкесі көрмеген қызықты баласы көрсін дейміз, құрметті ағайын. Шаңырағымыздың түтінін тура түтетіп, келінімізге сүйеу болатын бір жақсы азамат болсын дейміз, құрметті ағайын. Міне, көптен бата берейік деп жатырмыз. Балам жадырап, жайнап, күліп, ойнап, 100-ге жетуді Алла тағала нәсіп етсін. Аумин, Аллаху акбар. Міне, бір айналдырып келіңіздер. Бол. Бол, бір айналдырып келсін осы жерге. 1 миллион сом, міне, класстастардың атынан арнайы. Рүстемнің баласы Әсет шабандоз, міне, абайла, абайла, бері әкеліңіздер енді, бәрекелді, міне. Пәлеге мынау келгенсін, есікпен ғана төрдесін. Алыспын деме ажалдан, қол жетім ғана жердесің деген, құрметті ағайын. 5 күн жалған дүниеге бәріміз де қонақпыз, абайлаңыздар. Толық осы жерге тастай қой. Міне, Әсетжанға 1 миллион сом, үйіңе алып бар, балам, құда қаласа. Сен де осындай той көр, сен де осындай тойға жет. Бір жерін ауыртып алады, қошемет шығыңыздар. Медеу арға тастаңыздар, ата, түсір енді, балам. Әсетті түсір. Кім мадан апар? Еңкей! 1 миллион сом салым еңкейе бер, әрекеттеріңізді жасаңыздар, шабандоздар, көкпар көтерілді. 1 миллион сом шап, әрекеттеріңізді жасаңыздар. Тамашалайды аттар ма? Ат бар ма дейді, мініп тамашалайды. Мына берем. Мына мініп аласың. Бер, бер. Бер, айналып кел. Бер, кім? Сұрақ, сұрақ, шығар сұрақ. Жақында, жақында. 1 миллион сом салым аталған көкпар көтеріліп кетті. Көкпар көтеріліп жүр. Міне көкпар, міне тартыс. Бәрекелді, міне 84 Жандос мырзадан 100 мың сом салымдар келіп түсіп жатыр. Тойдың тойда қайтсын, той еке берсін. Бірлеріңіз мың болсын. Жаңылмасақ, міне салым салымдарды ағайын. Енді жетеле ұстат, алдаға қарай жетеле. Жетеле. Өзім кетіп қаламын. Палуан келіп тұр. Көкпар көтеріліп келе жатыр. Жігіттер аңқау сұрап көлденең тұрып жатыр. Көлденең тұрып қалмаңыздар. Көлденең тұрып қалмаңыздар. Аш, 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 ортаны аш. Тастап қой, сол жерге таста. Ап, бәрекелді. Атама еңкейме, жігіттер, көкпар жерде жатсын. 500 мың сом. Салым бір серге, жігіттер. Қаттырақ әрекет жасаңыздар. Қазіргі кереметтей салымды. Ат кімнікі? Байкал. Айтулы атбегі Бақтияр ақсақалдың Байкал атты сәйгүлігіменен. Кенбайдың немересі Бабарақым. Немересі Қашым баласы Бабарақым. Кенбай атаның немересі Қашым көкеміздің баласы Бабарақым балуан тастады, ардақты ағайын. Бабарақым балуан. Ғалым балуан көтерген болатын, міне Байкал атты сәйгүлік Бабарақым балуан, міне қазіргі кереметтей салымға қол жеткізді, ардақты ағайын. Кенбай көкеміздің баласы Бабарақым шабандоз. Міне Байкал атты, міне Байкал атты сәйгүлікпенен қазіргі кереметтей салымға қол жеткізді. Бір серке салым, жігіттер, ойнап күліп шауып алыңыздар, Алла үміттарыңызды берсін. Ерлік қалсын, ездікті елден кеткіз. Болып көкпар беріп жатқан 20 жылдық, 10 жылдық міне тойын тойлатып жатқан азаматтардың міне әр бірі, әр қайсысы алты алаштың назары ауған елге дүбірлі додалы көкпар той беретұғын, міне ырысы қалың, ырысты үлгілі үлкен азаматтар, үлгілі үлкен әулет болып өсіп өре берсін. Көкпар көтеріліп жүр. Міне Атайдас. Міне Атайдас, айдай бер палуан, бер қамшыны. Айбек палуанның тақымында көкпар көтеріліп бара жатыр. Айбек палуан, мықты бол. Марқұм Төребек ақсақалдың, Төребек көкеміздің баласы Айбек шабандоздың міне тақымында көкпар көтеріліп жүр. Айдай бер палуан, айдай бер, бер қамшыны. Бір серке салым. Қайнаңыздар, ойнап күліп шауып алыңыздар, Алла үміттарыңызды берсін. Өміріңіздер, Алла үміттарыңызды берсін. Азаматтар мақтадым, жана берсін бақтарын, бәйге сайын бәрінің оза берсін аттарын. Бір серке салым, бір серке салым. Міне көкпар. Ақ жиде, ақ иықты, міне, жиделі, жидені киген, форманы киген қасқатпенен міне палуандардың біріне көкпар тиді. Кім болсаң да мықты бол, кім болсаң да мықты бол. Бақпен бабы сай келсе, озат аттарың. Ал бұйыртып бәйгенің алдынан келсең. Ойнап күліп шауып алыңыздар. Алла шығарып, үске қарай жіберсең, мәреге қарай кіріп бересің, кіріп барасың, палуан. Қырқып сал енді, палуан, бер қамшыны. Бас, бас, бас қамшыңды тоқтамай. Айқайла, пай-пайла, думандатып той тойла, шаңға бүкті айнала, алда кетті қайбала, бас, бас, бас. Шауып қайна. Арыстан алтау тумай ма, біреуі абдан болмай ма? Қасқырдан алтау тумай ма, біреуі арлан болмай ма? Кететін бұл өмірге темір жиып кету үшін келген жоқпыз деп, міне, ақындарымыз жырлағандай, бүгін, міне, жомарттығын, сақылығын көрсетіп, көшбасшылығын танытып, Қараманас ауылының, міне, мектеп бітіргеніне 20 жыл толуына орай, міне, 88 жылғы азаматтар және де 98 жылғы азаматтардың мектеп бітіргеніне 10 жыл толуына орай елден ақ бата алып беріліп жатқан дүбірлі додалы көкпары. Бір серке салым, жігіттер, ойнап күліп шауып алыңыздар, қаттырақ әрекет жасаңыздар. Көкпар кермеде, көкпар кермеде, шауып әрекетіңізді жаса, қайна, қапыда қалма. Ойнап күліп шауып алыңыздар. Көркі қайнады көкпардың, міне, көркі қайнады. Міне, көкпар көтеріліп бара жатыр. Айдай бер, палуан, айдай бер, шығар музыканың дауысы, міне, көкпар. Естіген түр алыстан, көрінді аттар жарысқан, шабыт алып шабыстан, ауыздығымен ағысқан, шабандоздар да келеді, жалға жатып жабысқан, тақымдап түрлі тұлпарды, тізгінге қолы қарысқан, бірін бірі бағысқан, үзеңгілерін қағысқан, жаңғырып жанын ағысқан, жанкүйерімен Бір серке салым, ойнап күліп шауып алыңыздар. Үш нәрседе қайыр жоқ деген, жігіттер, міне, дүние сараңның қолында болса, қару қорқақтың қолында болса, қалам екі жүзінің қолында болса, міне, қайыр жоқ деген, міне, ардақты ағайын. Міне, осындай жерде арман болмай ма? Арманы бар біреуі атаның жолын қумай ма, еліне қорған болмай ма деген, ардақты ағайын. Міне, қаншама асыл азаматтар түлеп ұшқан киелі құтмекен бостандықтың төрінде, Қараманастың, міне, жерінде, ардақты ағайын, елге дүбірлі додалы көкпар беріп, осы, міне, қыздар өсіп өне берсін. Міне, той. Бір серке салым, ал, шап, қайна, әрекетіңді жаса. Ойнап күліп шауып алыңыздар, Алла аманаттарыңызды берсін. Қаның ойнап мұндайдай жаңғырар леуде, жүлдеңді ал, бәйгінің алдынан келде. О жаратқан баланы сақтай көрсін, тұлпарды да Міне көкпар. қалдыра көрме. Ей, айқайла, пай пайла, думандап той тойла, шаңға бүкті ай. Міне, көкпар, міне, дода. Күш болмаса, пайда жоқ нарлығыңнан, кең болмасаң, пайда жоқ тарлығыңнан. Көрінбеген дүниеге қол жеткізем деп айырылма қолыңдағы барлығыңнан деген, ардақты ағайын. Міне, көкпар көтеріліп жүр. Міне, көкпар, бір серке салым. Серкенің салымы қайнады, ардақты ағайын. Отыра бер, палуан, отыра бер. Міне, қонақтардың мәресіне қарап көкпар беттеп бара жатыр. Қонақтардың мәресіне қарап көкпар бет. 80 мыңға жетер екен, құдай қаласа. Бір, ардақты ағайын, 15 минут, 20 минуттық керемет тартысты салым салынды, ардақты ағайын. Таулы атбегі тамаша тұлпарлардың иесі Әзиз мырзаның айтулы Бәреке атты сәйгүлігіменен, Әзиз мырзаның айтулы Бәреке атты сәйгүлігіменен Томпи палуан ғой. Бәрекелді, мына Ақбай атаның ұлы Төребек шабандоз тастады, ардақты ағайын. Айтулы атбегі тамаша тұлпарлардың иесі, кәсіпкер, іскер азамат. Азиз мырзаны. Ардақты ағайын, бәрекелді. Көкпар ауысады, жігіттер, бері алып келіңіздер. Қазіргі міне кереметтей салымды айтулы атбегі, тамаша тұлпарлардың иесі, ел ағасы, кәсіпкер, іскер азамат, ат қазығы алтын, үзеңгісі күміс Азиз байбатшаның міне Азиз атбегінің Бәреке атты, міне Береке атты сәйгүлігіменен Ақбай атаның ұлы Төребек шабандоз тастады. Ағайын, бәрекелді, міне салымдар құтты болсын. Көкпарды ортаға алып барып тастаңыздар. Міне айтулы атбегі Азиз мырзаның сәйгүлігі, аттың аты Береке, Ақбай атаның ұлы Төребек шабандоз тастады. Көкпар ортаға барып түссін, саған алып бара беріңіздер. Ары, ары, ары. Бұйырғанын алып саласыңдар, жігіттер, міне. 1 миллион сом салым. Бәрекелді, міне 1999 жылғы азаматтардан міне 1 миллион сом салым, міне, жігіттер. Ойнап кіріп шауып алыңыздар, міне 99 жылғы азаматтардан тігіп жатқан салымы 1 миллион сом салым. Шап әрекетін жаса, қайнаңыздар. Жігіттерден 500 мың сом салымдар келіп түсіп жатыр. Қайнаңыздар. Ержан палуанның тақымда көкпар көтеріліп кетті. 1 миллион сом салым. Ержан палуан, мықты бол. Ержан палуан, мықты бол. Ержан палуан, мықты бол. Бостандық деп бұра берсе. Мықты бол, палуан, мықты бол. Бостандық ауданы Қараманас ауылының міне азаматтарының міне бастамасыменен болып жатқан дүбірлі додалы көкпар, ардақты ағайын, ойнап күліп шауып алыңыздар. Сақ болып әр сөзіме тыныш адамдай сөйлейін, тілге жырым түн самалдай, жеріне тебе қақсаң терек болып, төсінде төрт түлік мал жусағандай, жайқалған тал теректің жапырағы көктегі күннің көзін тұмшалардай, бостандығым сұлу қып жарата ма мұнша балдай, аспан күнді жаратқан 6 күнде бесеуін Құдай саған жұмсағандай деп, мына ардақты ағайын, шұрайлы жұмақ мекен, міне Бостандық ауданы бүгін міне елге дүбірлі той беріп жатқан Қараманас ауылының төрінде дүбірлі додалы көкпар, ардақты ағайын, ниеттер қабыл, мұраттар асыл болсын. Ойнап күліп шауып алыңыздар. Көкпарды осы жерде міне Ержан палуан басып кеткен болатын. Жасыл кеттім, өзі кеп, бүгін алып кетті деп айтсайшы атты. Қазанкен Музей ака, атты Нұрка палуанға алып келіп берсеңіздер. Нұрка палуан. Бәрекелді, менің ауылым, менің ауылым Инстаграм парақшасынан 200 мың сом салым келіп түсіп жатыр, ардақты ағайын. Ә, міне тек салым алатын парақшаларды көргенбіз, менің ауылым парақшасы салым тігетін парақша екен да бұл. Салым алатын парақшалар көп, жәке, дұрыс па? Салым тігетін парақша бұл менің ауылым парақшасы ғана екен да, міне ауылым деп жүрген азаматтар. 93 жылғы азаматтардан 1 миллион сом. Көзден кетсе де Сұлтан атты сәйгүлігіменен, көзден кетсе де көңілден кетпеген, көзден кетсе де көңілден кетпеген Хасан атаның немересі Білал мырзаның айтулы Сұлтан атты сәйгүлігіменен Ержан палуан ба? Ержан палуан тастады, ардақты ағайын. Көкпар жерде жатсын, жігіттер. Екей, көкпар жерде. Көзден кетсе де көңілден кетпеген, мына ардақты ағайын, қазыналы қария болған марқұм Хасан атаның немересі Білал мырзаның Сұлтан атты сәйгүлігіменен қазіргі міне реклама хит салымды Ержан палуан тастады, ардақты ағайын. Міне Ержан палуан, тақымың талмасын, Алла үмітіңді бере берсін. Торыңа торғайлар түсе берсін, палуан. Қайнаңыздар, ойнап күліп шауып алыңыздар. Серке салым, жігіттер, бір серке алдыр, бер алдыр. Көкпар жерге түссін. Ат кімнікі? Абайдан Бақтияр Найманның аты. Бәрекелді, мына Абайдан келген айтулы ат деген Бақтияр, Найман Бақтияр мырзаның сәйгүлігіменен. Айдаралдан Кенбай, Құмырсқа қаңлы Кенбай атаның немересі. Бәрекелді, Айдаралдан келген Құмырсқа қаңлы Кенбай атаның немересі Нұрлан, Нұрлан. Нұрлан палуан тастады, ардақты ағайын. Талғаттың баласы. Еңкей! Фархат көкеміздің баласы Нұрлан шабандоз тастады, ардақты ағайын. Негізі сәл жақындау тастап қойып жатса да, жігіттер, шабылмайды, тоқта, болды, сәл ары алып бар, шабылмайды, әуре болма, жігіттер. Тоқта, жігіттер, жерде жатқан кезде айттық. Болды, шабылмайды, 10 метр ары алып барсаңыздар, палуандар, сіздер үшін, жігіттер, ол көтергендеріңіз есеп емес, сәл ары алып барыңыздар. Сәл, жігіттер, бір 10 метр сәл ары алып барыңыздар, жігіттер. Ол салым есеп емес, жігіттер. Жігіттер, біреуіңіз ұрынып жатсаңыздар, палуан бері алып кел. Жігіттер, құлақсыздық қылмаңыздар, аттарыңызды шаршатпаңыздар. Мына жерде біреуіңіз ұрынып, аттарыңыз, бір жерлеріңіз ауыртып алып жатпаңыздар деп жатырмыз. Жерде көкпар жатқанын міне 100% көзбенен көріп, одан кейін айтып жатырмыз. Құр бос. Көкпар бері алып келіңіздер, жігіттер. Ол салым есеп емес. Мына жерде біреуіңіз ұрынып жатсаңыздар, міне ниет қылып атты бағып жатсыздар. Ниет қылып міне көкпар шауып жатсыздар. Мына жерде ұрынсаңыздар, жігіттер. Қараманас ауылының 1993 жылғы жігіттерінен 1 миллион сом салым келіп түскен, жігіттер, міне тойдың тойда қайтсын. Қараманас, кілем салымдар келіп түскен. Жігіттер, мінберден, міне автокөліктерден бір 20-25 метр сәл аралып барып тастаңыздар, ұрынып жатпаңыздар. Рахаттанып шабыңыздар, құмардан шығып шабыңыздар. Жігіттер, енді бұны саналыменен сыйлассаң, сағыңды сындырмайды, санасызбен сыйлассаң, шағыңды тындырмайды деген, жігіттер, міне. Міне көкпар жерде жатқанын көріп. Әзіргіні. Ата жеңіздер ме? Айтып беріңіздер деп, салым бермесеңіздер. Жоқ, Айшин атын айтып жібереді. Мына жер ұрынып қалмасын деп та, брат. Бұл салым бекерден бермейміз, бірақ ата жіберіп салым. Қараманас Әзім мырзаның сәйгүлігі, аттың аты Тайбурыл, үстіндегі палуан Айдаралдан Оман баласы Сапар. Айдаралы, міне Омар көкеміздің баласы Сапар палуан, міне. Салымда таса, көтер қолды. Жерде ма? Еңкей! 500 мың сом салым, жігіттер, ойнап күліп шауып алыңыздар, Алла аманаттарыңызды берсін. Енді, ардақты ағайын, міне жақсы адам қыдырып жүреді, ырыс несібесі соңынан шұбырып жүреді десе, бүгін міне Өзбекстан Республикасы бостандықтың төріне келіп, міне осындай керемет той тамашалап, елдің төрінде бүгін міне Өзбекстан Республикасы бостандықтың төріне келіп, міне осындай тойдың куәсі болып, өздеріңіздей шуақты жұртпенен міне танысып, осындай көкпардың куәсі болып жатсақ, осы міне елдің төріндегі міне тойға көштің басын бастап келіп жатқан біздің міне Жанатбек Молдадосов. Жәке, бір қол көтеріп қойыңыз. Жанка палуан ағамыз міне той төрінде арнайы Жанболат мырза міне бастап, міне Жәкеңді алдымызға қойып, ақ батасын алып той төріне келіп жатырмыз. Міне осы елден түлеп ұшқан кәсіпкер, іскер азамат, міне елім деп міне еңбек етіп жүрген Жанболат мырза бастаған міне бір топ азаматтар елдің төрінде қонақтамыз. Алла қаласа, осы елдің төрінен той кетпесін, босағадан бақыт, береке ұзамасын. 500 мың сом, жігіттер, ойнап күліп шауып алыңыздар, қайнаңыздар. А, міне Жанболат мырза да бір ел үшін туылған азамат екен да, міне кәсіп өміріне береке берсін. Шабыңыздар, қайнаңыздар. Міне осы алақандай ауылдан шығып, міне ардақты ағайын, Алатаудай абыройға кенеліп жүрген, қазіргі таңда міне, ардақты ағайын, Қазақстан Республикасындағы міне кәсіпкер, іскер азаматтардың бірден бірегей, ардақты ағайын. Бір 3-4 жылдың көлемінде осы елдің ақ батасын алып жүрсе, Жанболат та Forbes журналына енсе керек ау. Қайнаңыздар, жігіттер, ойнап күліп шауып алыңыздар. Шығып қайна. 2004 жылғы 2004 жылғы азаматтардан 600 мың сом салымдар келіп түсіп жатыр, ардақты ағайын. 2004 деген жылы шығыпты деген екен баяғыда бір көргенбіз. Міне, 2004 жылғы жігіттерді, міне, 2004 жылғы жігіттерді осы, міне, елге екенін көрсетіп, 600 мың сом салымдарын әкеліп тігіп жатыр, ардақты ағайын. Той көріңіздер. Шөп қайна, міне көкпар. Міне қасқат жануар. Міне, рұқсат етілмеген жылдамдық, бер қамшыны енді, газды тастамай енді, міне, палуан, міне, газды берген сайын атып тұр ғой, міне. Спорт режим қосылды. Айдаралы Дәулет палуанның, міне, тақымында көкпар, сол тақымменен. Айдаралы Дәулет палуанның, міне, тақымында көкпар көтеріліп жүр. Міне ат, міне көкпар. Бер қамшыны. Қарап беттейді ме екен, қаттырақ әрекет жасаңыздар, қапыда қалмаңыздар. Нәсіп қылып тұрса түк емес. Нәсіп қылып тұрған салымды кез келген палуан салады. Нәсіп қылмай тұрғанды салған палуан палуан деп, міне, ата палуандарымыз, мына үлкен палуандар айтқандай, қаттырақ әрекет жасаңыздар. Төрешілер не болады? Төрешілерменен бірге келесіздер. Салымды төрешілермен бірге келіп аласыздар. Бәрекелді, енді міне, төрешінің талоныменен келіп тұр жігіттер, төрешілер. Я 11 болып тұр, 11-ден айтады ғой бұяққа қарап. Әзім, өз болды. Төрешілер, есеп па? Оң қанат төреші, енді талонмен келіп тұр жігіттер. Талонды сатып алмадық, қанша? Ашып арасымызда, жігіттер. Бәрекелді, міне, қазіргі кереметтей салымды жоғарғы мәре, қазіргі кереметтей салымды Есбердиев Бақыттың самалында. Айтулы Атбек Есбердиев Бақыт көкеміздің, міне, самал атты сәйгүлігіменен Абайдан Ақбердиев Мадиярдың. Абайдан келген Ақбердиев Мадияр. Мадияр палуан. Мадиярдың баласы. Мадияр көкеміздің баласы Әзімбек. Әзімбек палуан тастады ағайын. Қазіргі кереметтей салымды Айтулы Атбек Есбердиев Бақыт көкеміздің самал атты сәйгүлігіменен Есбердиев Ақбердиев Мадияр көкеміздің баласы Әзімбек шабандоз тастады, міне. Ісімді салдым молдаға, молданы салдым Аллаға дегендей, сол кісілерге, міне, обал сауабын сеніп табыстағанбыз. Бүгін той, Құдай қаласа, ойнап күліп, жадырап жайнап, әрбіріңіз шаңырақтарыңызға аман есен қайтуды Алла тағалам нәсіп етсін. Міне, тойдың басы салымды боласыздар, пейілді кеңге санап, ойнап күліп шауып алыңыздар. Көкпар қайда? Көкпар ертерек, міне, доданың, міне, қайнаған төріне тастаңыздар. Қазір оны сөйлеуге уақыт болмай керек. Уақыт жоқ қой, сөйлейміз ғой, тамақ жейміз да. Тамақ жейді көкпар. Көкпардан аман есен өткізіп алайық. Екі бұйырғанын алып саласыңдар, жігіттер. Көкпар жерде жатыр. Жүзден жүйрік, мыңнан тұлпар. Қайнаңыздар, ойнап күліп шауып алыңыздар, Алла аматтарыңызды берсін. Көкпардың көркін қыздырыңыздар. Міне, көкпар көтерілді. Болмашыны жеткізсең көкте айға, басыңа келмейді сынық пайда. Жайраң қағып ағайын отырайық, қыз айттырып алғандай 40 қойға. Әйтпесе көңілімді ешкім көтермейді, жұрт секілді жүрмесең күліп тойда. Бір атым насыбайға өкпелесең, бір атым мінгізетін жігіт қайда деп, мына ақындарымыз жырлағандай. Міне, пейілді кеңге салып, ойнап күліп шауып алыңыздар, Алла аматтарыңызды берсін. Көкпар көтерілді. Кетті. Кетті. Әзізбек палуан. Әзізбек палуан мықты бол енді, Әзізбек палуан мықты бол. Әзізбек палуан мықты бол. Абайлық Әзізбек палуанның тақымында көкпар көтер. Әзізбек палуан мықты бол, қайрат қыл енді, палуан қайрат қыл. Міне, міне палуан бөлек. Әзізбек палуанның тақымында көкпар көтеріліп жүр. Міне Әзізбек палуан. Шәпкісі жерге ұшып қалды, шаршынды лақтырып кетсе Әзізбек. Айдай бер, айдай бер, айдай бер. Міне Абайлық Әзізбек палуанның тақымында көкпар көтеріліп бара жатыр. Тойлары. Той құтты болсын. Қайнаңыздар, ойнап күліп шауып алыңыздар. Міне ардақ ағайын, менің ауылым парақшасына тіркеліп, лайк басып қоясыздар. Міне ат жануар міне мәрені іздеп бара жатыр, мәрені іздеп бара жатыр. Айдай бер палуан, айдай бер, айдай бер. Бәрекелді, міне мәренің кіндігі жатқан. Міне осы Қараманас ауылының 20 жылдық иелері, 10 жылдық иелері, қазақтың кетпесін деп көшігері, елім деп еміренер есірері, қазақта қос бірдей жаңа жыл бар, бір түрлі көрінеді осы жері. Бірін қыста тойлаймыз, бірін көктем. Қайсысы қасың ағайын, қайсысы досың еді. Біреуінде алаяқ аяз ата бұғымен кеп тұрмын деп бөсіп еді. Біреуінде қазыналы қариялар көпшілікке бата беріп көсіледі. Біреуінде бұталып ормандарың сан мыңдаған шыршалар кесіледі. Біреуінде керісінше тал егіліп, маңызды мәселелер шешіледі. Біреуінде керісінше адамдар арақ ішіп, бір-біріменен ерегісіп есіреді. Біреуінде адамдар төс қағысып, бір-бірінің қатесін кешіреді. Ағайын осыдан-ақ аңғарғайсың, қазақ үшін қайсы мейрам, несібелі, қайсы ұлттығыңды өшіреді, қайсы ұлттығыңды өсіреді десек, мына ардақты ағайын, әз наурыз күн мен түннің теңескені. Бүгін осы міне наурыздың қарсаңында жомарттығын, сақылығын танытып, ауызбіршілігін көрсетіп, бір елге дүбірлі той беріп жатқан Қараманас міне бостандықтың жастары жасасын деп бір улап-шулап қол соғып қошемет көрсетіп қоюға болады ардақты ағайын. Бәрекелді, жаса. Бала оборотқа кіреді. Көкпар ауысады. Көкпар ауысады. Қазіргі міне кереметтей салымды Тау Қараманас, Жылқыбай көкеміздің баласы Дәурен палуан тастады ардақты ағайын. Астындағы ат. Бәрекелді, міне Тау Қараманас, айтулы атбегі тамаша тұлпарлардың иесі Жылқыбай көкеміздің жаңа атыменен Жылқыбай көкеміздің баласы Дәурен палуан тастады ардақты ағайын. Бәрекелді, салымдар құтты болсын, жаңа ат ардақты ағайын. Сәл ары алып барыңыздар, жерге түспеген болса. Еңкей! 500 мың сом салым жігіттер. Бұл да міне миллиард сомдардың арасынан шыққан сом енді бұл да. Салып алған адам оборотқа кіреді. Байисыңдар да кетесіңдер жігіттер. Шып қайран 500 мың сом салым көкпар көтерілді. Махаде палуан. Жасат палуан. Міне көкпар. Ахады. Бақырар бақшы. Ұшатын бір кілем салым тіккен Манап палуанның тақымында. Бәрекелді, міне, Ермахан мырзаның танкі атты сәйгүлігіменен Манап палуанның тақымында көкпар көтеріліп бара жатыр. 88 Қайрат мырзаның, 88 Қайрат мырзаның курстастарының тойда қайтсын. А, мына Қайрат мырза да, оқымасаңыз оқымаңыз, курстастарды қатырған екенсіз. 1 миллион сом салым тігіп жатыр, міне. О, контент жаратып. Қайнаңыздар, ойнап күліп шауып алыңыздар. Айтып берген, көке. Кейінгісі ақша болады ғой. Қайрат курстастар. Бәрекелді, міне, Қайрат мырзаның курстастарынан, 88 Қайрат мырзаның курстастарынан 1 миллион сом салым. Мына, ардақты ағайын, Қайреке, оқымасаң оқыма, курстастарын қатырған екенсіз. Міне, той, той көріңіздер. Рахмет, жігіттер, рахмет. 53-ші мектептің 1998 жылғы азаматтарынан 200 доллар, 200 доллар салымдар келіп түскен. Міне, тойдың тойда қайтсын. Бәрекелді, міне, береке табыңыздар, той көріңіздер. Тойда, тойдың тойда қайтсын. Ерси, той ана түсіріп аламын деймін. А, міне, көкпардың көркі қайналды. Міне, көкпар. А, міне, палуан, мықты бол, мықты бол, мықты бол, палуан. Қайнаңыздар. А, міне, палуандар, қаттырақ әрекет жасаңыздар. Міне, 500 мың сом салым ұйымдастыруменен өтіп жатқан дүбірлі додалы көкпар. Ардақты ағайын, қарт жүрген жер береке, жас жүрген жер мереке десек, міне, ардақты ағайын, берекелі қазыналы қарияларымыз ақ батасын беріп, жастарымыз мерекенің отын үрлеп, елдің төрінде дүбірлі додалы көкпар болып жатыр. А, міне, оқ бойы озып жирен ат жануар шықты. Ғани ма? Нұрмат палуанның, міне, тақымында көкпар көтеріліп жүр. Нұрмат палуан. Қараманас па? Тау Қараманас Нұрмат палуанның тақымында көкпар көтеріліп жүр. Нұрмат палуан енді, міне, өкшені қадап басып, мәреге туралап айды. Енді палуан мәреге туралап айды. Мықты бол, мықты бол. А, міне, мәреден тартыспенен көкпар өтіп кетті. А, музыка. Жанымды жадыратқан көктемім. Медиа, медиа Мұхтар мырзадан 100 доллар салымдар келіп түсіп жатыр. Тойдан тойда қарсы қайтсын. Медиа Мұхтар мырзадан 100 доллар салымдар келіп түсіп жатыр. Тойдан тойда қайтсын. Көкпар әлі де болса, көкпар көтеріліп жүр, көкпар көтеріліп жүр. Мықты бол, палуан, мықты бол. Сол тұтамасқа айналып келейін деп тұр ғой бұлар. Көкпардың шоқ өлеңінен ғой. Жай жай музыкаларыңыз ауысып бара жатыр ғой. Жылына қарап қойсай музыка, жылына қарап. Ей, кассолидан қой жерге. Сол тұтамастан баса берсін. Салым салымдау деп тұрмын, жаным Масат. Елік болдырма сатайын деп жатыр. Қолдамасқа келмей жатыр ғой біз. Бекмұрат ақсақалдың немересі, марқұм Бекмұрат ақсақалдың немересі Әзім шабандоз, Әзім палуан тастады, ардақты ағайын. Астындағы ат Қарамқұлдан Құсан фермердің Ахиллесі. Бәрекелді, міне, Қарамқұлдан келген Құсан фермер. белгілі фермер Құсан фермер мырзаның Ахиллес атты сәйгүлігіменен айтулы атбегі, тамаша тұлпарлардың иесі Құсан фермер, міне, фермер Құсан мырзаның Ахиллес атты сәйгүлігіменен марқұм Бекмұрат атаның немересі Әзім шабандоз, міне, тартысты, міне, ең ұзақ шабылған салымға қол жеткізді. Көкпар жерге түссін, жігіттер, көкпарды жерде көрейік. Таста, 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 екі көкпар жерде, міне, бұйырғанын алып саласыңдар. Бір серке салым, жігіттер, шап қайна. Ұрыс жанжал жиыстырсын, онда тарқайды. Жігіттер, ұрыс жанжал, ұрыс жанжалды жинастырыңыздар. Өзімені бір екі сағат тартысып, ойнап күліп шауып алыңыздар, елдің берекесін алмаңыздар. А, Нұрка палуан, айда, палуан, Нұрка палуан. Қозыбай әкеміздің атымен. Бәрекелді, міне, ел ағасы айтулы атбегі Қозыбай көкеміздің, міне, сәйгүлігіменен Камазиз Төребек көкеміздің, міне, баласы Төребек палуан, Төребек көкеміздің баласы, міне, Нұрка палуанның тақымында көкпар көтеріліп кетті. Бәрекелді, міне, айтулы атбегі, тамаша тұлпарлардың иесі Қозыбай көкеміздің, міне, сәйгүлігіменен. Бәрекелді, осы, міне, Қараманас ауылының жиені айтулы атбегі Қозыбай жиенінің, міне, Қозыбай көкеміздің, міне, сәйгүлігіменен көкпарды Камазиз Төребек көкеміздің баласы Нұрка палуан, міне, басып жүр, ардақты ағайын. Нұрка палуан, мықты бол енді, қайрат қыл, ақылыңды күшіңе серік етіп, палуан, енді ақ адал сал. Ismi Namıs Kök. Аттың аты Намыс Көк. Қараманас ауылының жиені Қозыбай көкеміздің, міне, Намыс Көк атты тұлпарыменен Нұрка палуанның тақымында көкпар көтеріліп жүр. Нұрка палуан, қайрат қыл. Көктем келсе қызыл гүлдер, жүрегімді қинамай ма, қайталанбас менің асылым. Сағындым сені, сағындым сені. Кәрім палуан, Айбек палуан, Баука палуан, Абай палуандар, қаттырақ әрекет жасаңыздар. 88-дің палуандар, қаттырақ әрекет жасаңыздар. 88-дің палуандар, қаттырақ әрекет жасаңыздар. Әрекет қылып қойдық, кеңдерді қойдық. Машинасы барлар. 88-дің палуандар, қаттырақ әрекет жасаңдар. Болдырмай атма шешесі. Айырылды, айырылды. Алма. Қараманас ауылының, міне, қазіргі таңдағы ат үстіндегі, мына, аға шабандоздардың бірден бірегейі. Мана көкеме қол жүзін беріңіздер, міне, көке. Алла аманатыңызды бере берсін, Құдай қаласа. Ұстаз палуан, ұстаз палуан. Ұстаз шабандоз, аға шабандоз. Бір ауыз тілегіңізді айтып, батаңызды беріңіз, көке. Ассалаумағалейкум, көпшілік. Мына иншектер, ағалар, мынау қуаттан тойларың құтты болсын. Той тойға ұласа берсін. Әрдайым осындай көкпарлар бере берейік. Бәріңе жұғысты болсын. Аумин, Аллах. Әуре болма, жігіттер. Қазіргі, мына, кереметтей салымды Қараманас ауылының жиені көкеміздің Намыс Көк атты сәйгүлігіменен Камазиз Төребек көкеміздің баласы Нұрка палуан тастады, ардақты ағайын. Көкпар жерде жатсын, жігіттер, әлі аталған жоқ. Көк Намыс. Көкпар жерде жатсын, жігіттер. Төрешілер, жақсылап қараңыздар, жігіттер. Көкпар жерде жатсын. Таста, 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 айды етекпен жапқандай қылмаңдар. Жақсы тойды бұзбаңыздар. Әрекеттеріңізді жасаңыздар. Жақсының аспанында бұлт болмайды, жаманның басқаны да нық болмайды. Жақында жақсылармен сыйлассаңыз, пейіштің есігінде құлып болмайды деген, құрметті ағайын. Міне, Қараманас елінің түлектері 10 жылдық кездесу өткізіп жатқан, 20 жылдық кездесу ұйымдастырып жатқан көкпар тойдың қуанышы болып жатырмыз. Санаулы салымдар қалды, әрекеттеріңізді жасаңыздар, шабандоздар. Бүгін той, бүгін мереке, бүгін қуаныш. Міне, бүгінгі күнге түйінделген інілеріміздің қуанышы да, құда қаласа, міне, ақырындап келе жатыр. Әрекеттеріңізді жасаңыздар. Ішіндегі Абай палуан салып, міне, қуанышқа бөленіп, дастархан жайылатын шаңырақ табылды деп қуанып жатыр балдар. Қошан палуанның інісі. Қошан палуанның інісі Ғани шабандоз салды. Ат кімдікі еді? Ермахан мырзаның, Ермахан мырзаның 555 есімді сәйгүлігіменен Қошан палуанның інісі Ғани палуан салды. Міне, салынды. Қазіргі салымды Ғани палуан салды. Міне, көкпарды көріңіздер. Бола ма анау? Ауса ма? Не алады? Еркей. Көтер, палуан, 1 миллион. Рүстем, марқұм Рүстем достарына, мына 88-лердің класстасы. Көзден кеткенмен көңілден кетпейтін, жүректен өшпейтін Рүстем марқұмнан 10 мың теңге бір серке салым. Ал, әрекеттеріңізді жасаңыздар, шабандоздар. Көкпар көтерілді. Көтер, палуан, көтер, палуан. Ал, әрекеттеріңізді жасаңыздар енді. Міне, тартыс, міне, дода. Шап, әрекеттеріңізді жасаңыздар, шабандоздар. Басын босат. Aziz qarasang o'ziga. Басын босат. Tashlab atır qo'yadi. Nima aqallisin? Voy. Басын босат енді. Басын, бәрекелді, міне, кетті палуан. Меккен болады. Qo'ylas ko'kka. Ал, қос қолдан ұстап тарта береді Ғани палуан. Qayerga tashlasan? Yerga. Қазақ ел ерліктердің дастаны. 10 мың теңге бір серке салым. Әрекеттеріңізді жасаңыздар, шабандоздар. Осыдан кейін естімей қалдым демеңіздер. Ақыры Рүстем, марқұм Рүстем класстастың, міне, 10 мың теңге бір серкесі салым салынбады, өтіп кетті. Тартыс. Басып барған шабандозымыз. Бар әлем алдында Алаш жұрты қағазында қарын. Әлі салым салынған жоқ. Бір қонақтардың мәресіне қарап беттеген. Көкпар келмеді, көкпар келмеді. Міне, тартыс, міне, дода енді. Ә, бәрекелді, тойхананың мәресіне қарап беттеді көкпар. Қара торапты мінген ақ жейдедегі шабандоз қонақтардың мәресіне қарап атты бұрды. Тораландың, палуан, тораландың. Айтшы, звондап болмаса, Жанболат сұрап. Қазағым ереке жомарт халық. Жүрегі қай қазақтың жарылмаған? Соңғы салымды атаймыз, жігіттер, келіңіздер. Баруын қазір 10 000 теңге, бір серке. Сайлыбай ақсақалдың немересі, аты кімдікі, Қошан? Манап ақсақалдың Байтөре есімді сәйгүлігіменен, Манап ақсақалдың Байтөре есімді сәйгүлігіменен Қошан палуан салынды. Міне, салынды, қазіргі салынды. Жәке, ассалаумағалейкум. Мен Жаңабаймын, шақырдыңыз, не айыпсыз қойдым? Бір кісі шақырды. Қол жүре берсін, құда қаласа. Е, жігіттер, енді мына той иелеріне бір бата алып алайық. Одан кейінгі жерде, құда қаласа, соңғы салымды атаймыз. Төменгі мәреде не болып жатыр? Қонақтардың мәресінде. Келіңдер, жігіттер, соңғы салымды атаймыз. Келіп қойыңыздар ертерек, міне. Жаңабай көке. Кел. Елге деген бір батаңызды беріңіз, соңғы салымдар аталып жатыр. Жігіттер, асықпай тұрыңыздар, асықпай. Мені мына жаққа шақырған екен негізі. Жоқ, жоқ, мына енді ақыры келдіңіз. О, ассалаумағалейкум, ардақты ағайындар. Мынау өткен айттар, мына наурыз мейрамдары барлықтарымызға құтты болсын. Мына інілеріміздің беріп жатқан тойлары құтты, баянды болсын. Еш жамандық болмасын. Амин, Аллаху акбар. Амин, Алла. Той иелерінен бір кісі тілек айта ма? Абай. Мұқа, кел. Десе, Абай, кел. Ассалаумағалейкум, құрметті қонақтар. Міне, қош келдіңіз. Shunda degan, ya marraga hozir cheki bilan kelyapti. Бүгін екі той жүріп жатыр еді. Жігіттер, ақыры, құдай қаласа, жақсылап шауып алыңдар. Көке, Shunda degan soldi, Yaguar, Sulton akani Yaguar. Әлібек. Шек келді ғой, bu қаяқтан келді онда? Ey, uniki u Shunda degan marrasi. Ассалаумағалейкум, көпшілік. Мына келген қонақтарға рахмет. Той тойға ұласа берсін. Cheki bilan kelyapti. Рахмет баршаңызға. Той құтты болсын. Unikini bo'ldirishdi, unikini bo'ldirmadi. Ниет қабыл болсын. Жанболат, Обамаға бұйыра берсін ақыры. Chek olib kelgan bo'lmadi, Shunda degan. Жинал, жинал, жинал. Екі. 100 доллар, бір серке, бір кілем, 1 миллион сом. Шап әрекеттеріңізді жасаңыздар, шабандоздар, міне. Мына неге келді онда? Ерлан, мында келші, Ерлан. Көтер, палуан, көтер, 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 палуан, көтер. Қоша палуан, меккен бол. Buni ham olib keldi, olib keldi. Olib keldi, shu bola bu yoqqa. Chaqirdik. Қошан палуанның тағыны да кетті, көкпар. Қошан палуан, меккен бола бер. Төрешілер, келіңіздерші мына жаққа, төрешілер. Ерлан, қайдасың, Ерлан? Ана екі төреш деген керек қой енді. Екі төреш деген керек қой. Екеуінен бер, бұл. Бересің, бересің, бересің. Qo'shqo'rg'ondan Sulton akani Yaguari. Қошқорғаннан Сұлтан аканың Ягуар есімді сәйгүлігіменен Сұннат шабандоз, міне. Сұннат, сол момент келішілерің керек еді. Сендердікі негізі натуралы болды да. Міне, салымды берді мына жігіттер, міне. Qo'shqo'rg'ondan Sulton aka Yaguari. Qo'shqo'rg'ondan Sultan akaning Yaguar есімді сәйгүлігіменен жаңағы міне Сүндет шабандоздың салымы. Жүгенсіз сал, жүгенсіз айтшы, жүгенсіз. Қайратқа берді. Неге екі жақтан бір адамға берді? Оныкі наглый болмай тұр ғой. Жүгенсіз сал, жүгенсіз сал, айтшы. О, Қошан палуан. Қошан палуан. Міне соңғы салымды Қошан шабандоз салды. Байтөре. Манап көкеміз ба? Манап көкеміздің Байтөре есімді сәйгүлігіменен міне 100 доллар, 1 миллион сом, бір кілем, бір серке салымы бар. Міне салымдар құтты болсын, Құдай қаласа. Байтөре жүгенсіз салды дейді міне. Міне бәрекелді Қошан палуан. 100 доллар, 1 миллион сом, бір серке, бір кілем салым міне. Қошан шабандоз салды бүгінгі тойымыздың соңғы салымы. Міне салымдар құтты болсын. Баршы, міне кілемді ал, Қошан. Тойбасшыларға кілем керек емес, өздерің алыңдар. Байтөре үстін үстін екі. Байтөре үстін үстін соңында соңының алдында салды. Міне салымдар құтты болсын, баршаларыңызға осындай той нәсіп етсін. Қошан өзі келсін, Қошан кел. Қазіргі Манап көкеміздің ауылымыздың тумасы, ел ағасы, қазыналы қария Манап көкеміздің Байтөре есімді сәйгүлігіменен Қошан шабандоз салды. Ақырының алдында, ақырында Қошан шабандоз салды. Аттың аты Байтөре, ат егесі Манап көкеміз, салған шабандоз Қошан. Енді қашан? Кілем, кілем, кілем беріңдерші. Енді баршаларыңызға осындай той нәсіп етсін, Құдай қаласа, жадырап жайнап, күліп ойнап, мына інілеріміздің берген көкпары көпшілікке жұғысты болсын. Омен Аллаху акбар. Бақыр көтеріп бер, айтсаңызшы, бақыр көтеріп бер. Бақыр бабам көтеріп бер, деңізші. Айтыңшы, ел айтты. Бір төреші болып төбе көрсетіп, жалау ұстап тұрған азаматтар, сіздерге де рахмет. Сіздер де осындай той көріңіздер, тойға жетіңіздер. Ерекең жоқ, сіздердікінден емес, басқа да емес. Ерекең айтып тұр, дұрыс. Мен балдар көтеріп кеткен екен деп. Ол ақырының алдыңғысын. Ерекеңде де кінә жоқ. Балдар көтеріп кеткен екен, оны көрген, сабанға түскенін көзі көрген балдар бар екен. О балалардан міне құр қоймадық, салымын бердік. Сіздерге де рахмет, баршаларыңызға осындай той нәсіп етсін дейміз ағайын. Той көріңіздер, аман болыңыздар, шаңырақтарыңызға аман есен жетіп алыңыздар. Көкпарды бері әкеліңіздер, жігіттер. Міне 88-дер бүгін тойдың егелері, 98-дер көрінбейді ғой. 88 браттар, той құтты болсын, барлығында бір брат. Бүгінгі тойдың лидері Абай деген брат көрінбейді ғой, кәні? Абай. Мін тойдың егелері. Той құтты болсын, Мақсұт. Тойдың егелері. Міне мына 98-дерден екі ақ жігіт жүр, тойдың егелері. Группаға тастайын барлығын. Болды. Ал. Конкурент қызық емес Бірге қой. тойлап, бірге өткізген жалындаған жас шағын, талай қызық Мына жақта тұру керек. өткізген, қайдасыңдар, Мына күнге шағылысып қалып достар? тұрасың. Достар, достар, Жоқ, мен мына жақта жүрсің қайда?